Сәлеметсіңдер ме балалар? Дүниетану сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы дұрыс тамақтана біл. Бүгінгі сабақта дұрыс тамақтанудың денсаулыққа пайдасын білу, адам ағзасына пайдалы және пайдасыз тағамдарды ажырата білуді, денсаулық пен ақыл-ойымыздың жақсы жетілуі үшін дұрыс тамақтану білу. Балалар, біздің барлық тағамымыздың бәрі ақуыз, май және көмірсулардан тұрады. Олар адам ағзасын өсіп жетілуіне қамтамасыз етеді. Тағамның құрамында ақуыз жеткілікті болса, сен тез өсесің. Май біздің ағзамызға мол күш-қуат береді. Ағзада көмірсу қоры көп болған сайын адам шыдамды келеді. Біздің ағзамызға минералды тұз бен дәрумендер қажет. Балалар, мынадай сұраққа жауап беріп көріңдерші. Сен ағзаға қажетті қоректік заттарды білесің бе? Ол қандай тағамдардың құрамында болады? Жауап беріп көрейікші. Дұрыс айтасыңдар балалар. Ол сүт тағамдарында ақуыз көп, май және көмірсу ағзадағы жасушалардың түзілуінде қоректік зат болып табылады. Жасуша өз бетінше тіршілік ете алатын ұсақ бөлшек. Сонымен қатар жеміс-жидек пен көкөніс дәруменге өте бай. Сондықтан бұл өнімдердің біздің ағзамызға пайдасы өте көп. Балалар, ал сенің ағзаңа қажетті өнімдердің құрамында қандай дәрумендер бар? Осы сұрақтың жауабы: А дәрумені көздің көруін жақсартады. В дәрумені ағзаға күш-қуат беріп, оны нығайтады. Д дәрумені сүйектерді қатайтады. С дәрумені иммунитетті көтеріп, ауруға қарсы тұрады. Балалар, дегенмендағы ағзаға пайдасыз тағамдар да бар. Оны күнделікті көріп жүрсіздер. Бұл газдалған сусындар және бургер, фри атты тағамдар. Яғни бұл адамның денсаулығына зиян келтіреді, яғни ауру тудыратын тағамдардың бірі деп айтуға болады. Сондықтан да бұны қолданбайық. Келесі тамақтану пирамидасына қараңдар. Сенің де ас мәзірінде тағамның қай түрі көп? Қай түрі аз? Осы сұраққа жауап беріңдер. Пайдасыз тағамдарды есіңе түсір. Сен тұратын жерде ағзаға пайдалы қандай өнімнің түрін өсіреді? Осы сұрақтар көлемінде сіздерден жауаптарымды күтемін. Адам ағзасы өскен сайын тамақтану уақыты өзгереді. Және де әрқашан адамның жеке бас гигиенасы сақталуы міндетті.
Thank you.